Қайырлы күн, менің каналымның қонақтары және менің оқырмандарым, тоқымаға қызығушы жандар. Сіздерге бүгін көбелектер шаліне шолу жасамақшымын. Менің каналымда бар лунные бабочки деген қысқа видео, сол жерден толық көрінісін көрсеңіздер болады, немесе осы видеоға да қоям шетіне сіздерге көрсету үшін. Бірінші, мен бұл шәліге сіздерге негізі видеоны екке бөліп, бірінші шолу жасамақшымын, екіншісінде тоқылуын көрсетем. Мен егер де менің каналыма зер салып қарасаңыздар, шәлі ручной работы деген плейлист бар, одан кейін короткий видео деген плейлист бар. Сол жерден плейлист деген ол топтама, плейлисты деп, ана каналдың ішіне кірсеңіздер, видео дегенге, плейлисты дегенге, сіздерге барлық мен тоқан шәлілерін көрсетеді. Мен шәлілерімді тек қана мына Alize Angora Gold және Alize Angora Gold Simli деген жіптерден тоқығамын. Біреуі ғана Angora Real. Не үшін мен бұл жіпті таңдадым? Өткені қатты түтілмейді, мынандай қатты ворс шықпайды, түгі, тықырлау. Басқаларына қарағанда басқалары түктілеуді және түтіліп кетеді. Angora Gold-тың бұның несі жуандығы жіптің 100 граммда 550 метр, яғни метражы жақсы. Егер симли деген асаңыздар, ода сым бар, люрекс бар, 100 граммда 500 метр, бірақ несі жуандығы шамалас. Сәл-ақ жуандығы келеді, өйткені люрекс бар, қосымша. Осы жіптерден тоқимын. Енді бұның ілгекпен тоқим, крючокпен және тоқма бізбен спицемен не айырмашылығы бар? Егер де тоқма бізбен спицемен тоқитын болсаңыз, өте әдемі көрнекті шәлілер шығады. Бірақ ол жерде бір қиындық бар. Жұқалау болады ол шәлілер. Жұқа болғанмен жылы, бірақ не қиындығы бар? Оларға міндетті түрде блокировка керек, яғни керіп қойып кептіру керек оны. Арнайы өзінің бір керетін рамка жасайсыз ба, жоқ, түйреуіштермен түйреп кересіз ба, міндетті түрде керіп кептіресіз. Сондықтан оның жуылуы, кептірілуі сәл қиындық туғызады. Және мынау ілгекпен, крючокпен тоқан шәлілерге қарағанда жұқалау болады, бірақ жылулығы бар. Жаздық, салқын жерлерде таққанға өте керемет, оның түрлері көп, модельдер көп, дизайнерлік шәлілер бар. Ал егер де сіз дәл осы жіптен ілгекпен, крючокпен тоқитын болсаңыз, онда жуан нелер болады, жуандау болады шәлілер, сәл жылырақ болады. Және арнай аса қатты блокировка керек жоқ, жуасыз да. Тек шерге кәдімгі тоқма киімдер қалай кептіресіз, сол сияқты кептіресіз. Сол жағынан маған осы ілгекпен тоқан сәл ұнайды. Бірақ мен үшін қандай қиындық бар? Егер ілгекпен тоқсаңыз, бұл шәліні қателескен жеріңізден тарқату өте қиын, өткені тістесіп қалатын түктері бар ғой, бәрібір түктері тістесіп қалады, тарқату қиын болады. Әдетте мына телевизор көріп отырып тоқимын, сол кезде жаңылысып қарамай санамай қойсам, тарқату өте қиындық туғызады. Ал егер де тоқма бізбен тоқсаңыз, онда тез тарқатылады, ол қатты былай тістесіп ілініп қалмайды. Сондай айырмашылығы бар. Әдетте мен шәлілерім орташа размерде болады, 75-80-90-ға дейін биіктігі, былай биіктігі үшбұрыш қой. Ал үшбұрыштық мынау енді несі ұзын жағы 2 метрге дейін жетеді, 180-190 2 метрге дейін. Сол шәлілерге егер де осы жіптен тоқсаңыз, екі ақ мынандай бума кетеді, екі ақ маток кетеді, екі болды. Басқа түрінен тоқитын болсаңыз, әрине жіптің көбірек кетеді, екі жарым, үш, енді осы тоқаңызға қарай. Орыс қыздарының бір шәлілері бар, 600 граммға дейін кетеді шәлілер, енді қалың жіптен олар сондай болады. Біз өзің оңтүстік болғаннан кейін аса қатты, аса қалың жылы керек емес, сондықтан осы жіпті таңдап осымен тоқып жүрмін. Қате уақытты біраз алады. Негіз ілгекпен мен өте жылдам тоқымайым, сондықтан мен көп уақытымды алады бұл шәлілер, бірақ нәтижесі тұрарлық болады. Бұл шәлінімен екі сызба тоқу үшін екі сызбаны алдым.
Елена Кажухар деген, Эллиш Орг деген сайтта жарияланған сызбасы интернетте бар мұны. Хотя бұл жерде запрещено деп тұр да, копирование, распространение, яғни өзіңіз ғана қолданыңыз деген. Сондықтан мен сіздерге оны скрин жаса деп өзі көрсетіп тұрмайым. Егер керек болса, осы сайттан көріп алыңыздар. Екі түрлі, мына біреуінде мына сызбамен, мысалы үшін сіз мынау Ангелина Азимов деген шебер осы сызбамен жилет тоққан. Ал тағы бір екі қыз бар, орыс қыз бар, олар мына сызбамен не тоққан, шаль тоққан. Шаль немесе бактус, дәл осы сызбамен. Енді мына сызбамен тоққан әрине ыңғайлы, бірақ ары қарай қалай жүргізем, тағы қалай қосам деген кезде мына сызбаны алып қарасаңыз болады, подсказка. Мына осы екеуін алып тоқ көреміз. Бұл жерде орам бар бағаншалар және мынандай моншақтар қостым мен. Енді бұл моншақтарды егер де осындай ангора голд болса, мына несі жоқ, сымы жоқ, онда моншақ қосуға болады. Ал егер де мысалы үшін сымы бар, симли люрексі бар болатын болса, онда моншақты қоспасаңыздар да болады, өзіңіз білесіздер. Мына кейбір моншақтар жан жаққа қарап қапты, оны мынау кішкене бумен дұрыстап қойсаңыз болады, болмаса осы да болады, ештеңесі де жоқ. Каймасы мен өткен осы неден каналымда бар кайма. Содағыдай мен мынандай не алдым, петли Соломона дейді, Соломон ілмектері. Бірақ мына жерге мен ол жердегі пышный столбик алған жоқпын. Бұл жерде кәдімгі орам бар бағаншалар алдым. Мына жағынан басталады, үш ілмек көп басталады. Одан кейін үш рет орам бар бағанша, со бір мынау Соломон ілмегін басынан үш рет бағанша алам, сөйтемді тағы үш бағаншамен аяқтайым. Сонда осындай әдемі шашақ пайда болады. Бұл енді жіпке эконом болады десем болады, өйткені пышный столбикқа көбірек кетеді. Мұны осылай тоқсаңыздар болады. Екі, тағы да қайталайым, егер де жаңа видеода естімей қалсаңыздар, мына екі ақ бума кетеді мен шәлілермен. Сонда биіктігі мынау деді 80 сантиметрге дейін жетеді, 75-80, даже одан көп 90-ға дейін жетуі мүмкін, енді тоқуыңызға байланысты. Және мына несі ұзын жағы үш бұрыштың 182 метрге дейін жеткізуге болады, тоқылуыңызға байланысты. Енді шамамен 180 де байғары 80-85 деп айта берек. Сонда орташа шәлілер болады, өте қатты үлкен емес, сәнге тағатын шәлілер, да, бірақ салқын кезде жылу үшін тауға болады. Мұны осымен мен шолуымды аяқтадым, келесін кәдімгі видео тоқылуын көрсетем. Егер де сіз балармен тоқуды қиналатын қыздар болса, онда келесі видеода сызбаны көрсетем. Қош сау болыңыздар, міндетті түрде менің видеоларыма жазылып көріңіздер, лайк, комментарийлеріңізді аямаңыздар және таныстарыңызға тарата жүріңіздер. Сонда біздің қазақша видеолар YouTube-та көбейеді. Қош сау болыңыздар.